14 жасқа толған балаларға арналған. Шағын, әсіресе микробизнес еліміздің әлеуметтік, экономикалық және саяси өмірінде маңызды рөл атқарады. Атап айтқанда, ең алдымен ауыл тұрғындарына тұрақты жұмыс береді, жұмыссыздықты азайтады. Сонымен қатар, салық базасын құрап, жергілікті бюджетті нығайтады, дейді мемлекет басшысы өз жолдауында. Осы орайда облыстық кәсіпкерлер палатасының Шиелі аудандық филиалында ауданда шағын және орта бизнестің қарқынды дамуы үшін ауқымды жұмыстар атқаруда. Армысыздар, эфирде бизнес бағдар хабары және оның жүргізушісімен Балдырған Мамен. Облыстық кәсіпкерлер палатасының Шиелі аудандық филиалы кәсіпкерлікті қолдау, кәсіпкерлер құқын қорғау және оларға қажетті бизнес кеңес беруде ауқымды жұмыстар атқарып келеді. Соның ішінде бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында бизнес кеңесші, бастау бизнес, жас кәсіпкер жобалары бойынша халықты жаппай кәсіпкерлік негіздеріне оқыту жұмыстарының маңызы зор. Биылғы жылдың басынан бері аудан бойынша 289 кәсіпкерге сервистік қолдау көрсетіліп, кәсіпкерлерді және кәсіпкерлік бастамасы бар азаматтарды мемлекеттік қолдау жөнінде 750 адамға 1400 кеңес берілген. Биылдың өзіне біз бизнес кеңесші бағыты бойынша 85 адамға оқыту курстарынан өткіздік. Грантқа тоқталатын болсақ, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 2 миллион 916 мың теңге көлемінде 6 жобаға жеңімпаз атанды. Сонымен қатар енді еңбек нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында биылдың өзіне 110 азамат оқу курсынан өтіп, оның ішінде 71 жоба 19 миллион теңге көлемінде грант иегері атанды. Енді бұл оқу курсы әлі де жалғасып жатыр. Бүгінгі таңға 114 азаматымыз оқып жатыр. Алдағы уақытта 256 азаматты оқыту жыл аяғына дейін жоспарлануда. Енді биыл жастар жылына байланысты биылдың өзіне 114 азаматымыз осы жас кәсіпкер бағыты бойынша оқу курсынан өтті. Атамекен сервис порталы арқылы 550 азаматқа онлайн ретінде көмек көрсетілді. Ал енді тікелей келіп сервистік қызмет ұсынған кезде біз ГДТ жобасы 289 азаматқа бухгалтерлік статистикалық есеп беру бағытында көмек көрсетілді. Шиелі ауданында бастау бизнес жобасы бойынша биылғы жылы 110 адам оқу курсынан өтіп, 107 адам оқуды аяқтағандығы жөнінде сертификатқа ие болған. Солардың қатарында Хакімжан Беймұрзаев та бар. Ол өзінің кәсібін бастау үшін арнайы аудандық кәсіпкерлер палатасына барып кеңес алады. Бастау бизнес жобасы жайлы естіп, бизнес сауаттылығын арттыру үшін курсқа жазылады. Осылайша алған білімінің арқасында 4 миллион теңге несие алуға қол жеткізеді. Бизнесті бастағым келіп, Атамекен жобасы кәсіпкерлік палатасына барып, бастау жобасына қатысып, бір ай оқуымды оқып, сертификатымды алып, Ерлан Құлшықбаев ағамыз үйретіп, бәрін тренинг жасап, бизнес жобасын қалай жасау керек, қалай өндіру керек, қалай болғанда не істеу керек, соның бәрін үйретіп, осы енді кредит алып, тірлігімді істеп бастап жатырмын. Аппараттарымды алдым. Қазір енді мен тапсырып бойынша 500 кесек күніне шығарамыз, кешкісін жаямыз, ол кешке дейін кебет, кешке дейін жайып, бүгін таңда бұршатқы саттым, декоративный шлакоблок әп келдім, шиелде жоқ, жаңа орғаннан алдырып атқан шиелінің қалқы, шиелге әп келдім Құдай қаласа. Строительный шлакоблок әп келдім, сол қазір соны айналдырып, жаймен бастап отырық. Хакімжан өз кәсібін бастағанына аз ғана уақыт болса да, ісін дөңгелетіп отырған жас кәсіпкер. Ол бүгінде 3 адамды жұмыспен қамтып отыр. Алған қаражатына өнім шығаруға қажетті құралдарды сатып алған. Күніне 500 дана шлакоблок құяды. Тапсырыс берушінің таңдауына қарай түсінде өзгертіп бере алады. Одан бөлек Шиеліде алғашқы болып декоративті шлакоблокты құя бастады. Тапсырыс бойынша брусчатка, бордюрлардың да түр-түрін шығарады. Алдағы уақытта осы кәсібін әрі қарай өркендетуді жоспарлап отыр. Мемлекетіміз шағын және орта кәсіпкерлікті қолдап, оны дамыту жолдарын жан-жақты қарастыруда. Елдің әл-ауқатын көтеріп, экономикалық ахуалды оңалту үшін нақты жұмыстар қолға алынды.
Бүгінде қолынан іс келетін жан бос отырмай, кәсіп ашып, қолынан келгенше оның нәсібін көруге ұмтылуда. Бастау бизнес жобасының шарапатын көріп отырған жанның бірі Ильясов Азамат. Ол осыдан 10 жыл бұрын қаладан Шиелі ауданының орталығына отбасымен көшіп келген. Сол кезден бастап өзінің шағын тігін шеберханасын ашып, перде тігумен айналысады. Отбасылық бизнес болғандықтан жұбайы Меруерт екеуі барлық істі бірігіп атқарады. Ісмерлердің қолынан шыққан сәнді перделер шиеліліктер көңілінен шығып, бүгінде тапсырыс берушілер сан артқан. Іскер жігіт бір ғана перде тігуді місе тұтпай, қыз жасауын, көрпе-көрпеше, бесік жапқыштарын тігуді де қолға алады. Кәсібі өрлеу үшін еңбек өнімділігін арттыруды жөн санаған Азамат кәсіпкерлер палатасы көмегіне жүгінеді. Еңбек және нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында грант алуға ниет етіп, құжаттарын тапсырып, қайтарымсыз грантқа қол жеткізеді. Қаражатқа көрпеше оюларын тігуге арналған тігін машинасын сатып алады. 2019 жылдың жаз айында бастау несіне барып қатыстық. Жобасына барып қатысып, 252 мың аясында грант, қайтарымсыз грант ұтып алдық. Сол грантпен зигзаг деген машина, тігін машинасын сатып алдық. Сонымен қазір жұмыс істеп жатырық. Кәсібімізді енді әрі қарай дамыту үстіндеміз. Әрі қарай трикотаж әлемін ашсақ па дейміз, вышивальный машинка алсақ па дейміз, производствоны кеңейтіп, біраз тірліктер, біраз пландар бар. Тапсырыстар жан-жақтан келіп жатыр. Бір апта бұрын Жамбыл облысына жіберсек, енді Алматыға жіберіп жатырық қызын жасауын. Айына 3-4 қалаға жіберіп жатырық қызын жасауын. Екі адамды жұмыспен қамтып отырған кәсіпкер қажетті маталарды Алматы, Шымкент қалаларынан және арнайы Түркиядан алдыртады. Қазір қыз жасауына тапсырыстар тіпті басқа қалалардан да түсіп тұрады. Мысалы, мына көрпешелерге тапсырыс Алматы қаласынан берілген қыз жасауы. Ұлттық нақышта тігілетін жасауға сұраныс жоғары. Одан бөлек тігін шеберханасында дивандарды қаптап, ат шабуында тігумен айналысады. Тігіншіліктің қыр-сырын меңгеріп, кәсібін өрлетіп отырған кәсіпкердің алдағы жоспары да ауқымды. Ол шағын тігін шеберханасын үлкен тігін орталығына айналдыруды мақсат тұтып отыр. Бастау бизнес жобасына қатысып, кәсібін ашқандардың қатарында жас кәсіпкер Алмас Шайхслам да бар. Ол студент кезінен бастап тамақ өнеркәсібі саласында еңбектенді. Осылайша тағам пісірудің қыр-сырын үйренді. Одан бөлек қосымша аспаз мамандығында игеріп алды. Бүгінде 4-ші разрядтағы аспаз. Өзінің жеке кәсібін ашудармандаған жас кәсіпкерлер палатасынан кеңес алып, оқу курсына қатысады. Кәсіпкерлік негіздерін оқып, пиццерия ашу үшін бизнес жоспарын жасайды. Ауылға кеп, осындай бастау бизнес арқылы жеке кәсіпкерлерді, кішігірім кәсіпкерлікті дамыту арқылы өзім сол бір айлық оқуды оқып, сертификатын алып, осы 2,5 миллион теңге көлемінде қаржы алып, осы жұмысымды бастадым. Құдайға шүкір, жұмысым жүріп жатыр. Келушілер де аз емес. Істеп жатқан жұмысымыз әлі алда да, бұдан да жұмыстар қосамыз. Құдай қалса, тойларға, сондайларға заказ аламыз. Тортқа аламыз. Сондай столға қоятын андай кішігірім заттар, сондайларды аламыз заказға. Алған қаражатына асханаға қажетті құрал жабдықтарды сатып алып, жалға алған ғимаратты жабдықтайды. Отбасылық бизнес болғандықтан оған қарындасы көмектеседі. Асханада пицца, бургер және тамақтың түр-түрін әзірлейді. Келушілер көбіне түскі және кешкі уақытта көп болады. Сондықтан Алмас барлығын үлгеруге тырысады. Алдағы уақытта тағы да басқа тағам түрлерін қосып, қосымша жұмыс қолын алуды жоспарлап отыр. Өздеріңізге белгілі, үстіміздегі жыл жастар жылы болып бекітілді. Жастар жылында атамекен жұмыссыз, тұрақты табысы жоқ 18 бен 29 жас аралығындағы жігіттер мен қыздарға арналған жас кәсіпкер жобасын іске қосты. Жоба аясында жастар іскерлік бойынша жаңа білім мен дағдыларды меңгеріп, нәтижесінде жеке кәсіп ашалады. Жобаға қатысқан жастар арасында шиелілік Құнзай Байденова да бар. Шиелі ауданында жастар жылы аясында ұйымдастырылған оқу курсының бірінші-екінші тобын барлығы 115 адам оқып толығымен аяқтады.
Нәтижесінде 34 жас кәсіпкер 17 миллионнан астам теңгені құрайтын мемлекеттік грант қайы болып жеке кәсіптерін бастаған. Сол жастардың қатарында өзінің кәсіпкерлік білімін жетілдірген Құндызай да бар. Сән индустриясының дамуына өз үлесін қосқысы келген ол үстіміздегі жылы Құндыз сұлулық салонын ашқан. Кәсіп иесі жас кәсіпкер жобасы туралы естіп, кәсіпкерлер палатасынан кеңес алады. Осы салонды ашқаныма біраз уақыт болған жоқ. Сонымен қатар біздің салонда қызмет көрсететін түрлері көп. Шаш бояу, макияж, тырнақ, кірпік жалғау, перманентный татуаж. Тағы да басқа түрлер бар. Клиенттер қазір күнделікті келіп жатыр, үйренді. Жастарға қолдау беріп атқан естігесін барып, өзіме керекті заттарды алу үшін сол жаққа қолдауын сұрап бардым. Қазіргі таңда сол жақтан грант ұтып алдым. Сонымен қатар керекті заттарымды өзім алып алдым. Аймағымызда сұлулық индустриясы қарқынды даму үстінде. Оған дәлел әрине сән салондарының көптеп ашылуы. Бұл шаштараздар арасында бәсекелестікті тудырады. Сондықтан Құндызай өзінің қызмет көрсету аясын кеңейту үшін жас кәсіпкер жобасына қатысып, кәсіпкерлік білімін жетілдірді. Одан бөлек жас кәсіп иесі қайтарымсыз грантқа қол жеткізіп, салонына қажетті бұйымдарды алды. Құндызай сән үйі бүгінде қыз-келіншектерге қажетті косметологияның барлық түрін ұсынады. Сән салонында жұмыс жасайтын шеберлер жас болса да өз ісін жетік меңгерген кәсіп иелері. Бүгінде шығармашылықпен жұмыс жасайтын сән үйінің өз клиенттері қалыптасып үлгерген. 8 адамды жұмыспен қамтып отырған жас кәсіпкер алдағы уақытта сұлулық үйінің қызмет аясын әлде де кеңейтуді жоспарлап отыр. Президент жаңа жобаларға басымдық бере отырып, мемлекет тарапынан қаржылай қолдау көрсету жүйесін қайта құру қажеттігіне тоқталды. Бизнес субъектілерінің кәсібіне барынша жағдай жасалып, бизнестің жол картасы бағдарламасы кәсіпкерлікті өркендетудің тиімді тетігі болып қала бермек. Енді тек кәсіп иелеріне тың идея, мықты бизнес жоспар және ең бастысы ерік жігер қажет. Бай болу үшін кәсіп керек, ал кәсіп болу үшін бизнес сауаттылық қажет. Әрдайым ізденсе болайық. Келесіде жүздескенше.